Қазақстандағы тұрақтылық пен ұлтаралық татулық көпке үлгі. Әсіресе мигранттар мәселесі басты тақырыпқа айналған елдер үшін маңызды. Осы орайда Қазақстан Халқы Ассамблеясының тәжірибесі Еуропа елдеріне ұсынылмақ. Конрад Аденауэр атындағы қордың өкілдері осындай бастама көтерді. Этникалық топтардың бейбіт қатар өмір сүруінің стратегиялары атты конференцияда осы мәселелер сөз болды. Неміс сарапшыларының айтуынша, Еуропа қазіргі таңда көші-қон мәселесімен бетпе-бет келіп отыр. Өйткені экономикасы шатқаяқтаған от пен оқтан бас соғылаған халық кәрі қорлыққа бет бұрған. Сондықтан жүздеген ұлт пен ұлысты бір шаңырақ астына жинаған қазақ елінен үйренеріміз бар дейді. Қазақстан Халқы Ассамблеясының тәжірибесі көпке үлгі. Мұнда 130-дан астам ұлт пен ұлыс өзара қарым-қатынас орнатқан. Қандай да бір мәселе туындай қалса, тез арада шешуге мүмкіндік береді. Ал Германияда ассамблея жоқ, әрине. Біздің елімізде этникалық топтардың мәселесімен айналысатын топтар бар, бірақ олардың ауқымы кішкентай. Ал Еуропаны, соның ішінде Германияны миграциялық дағдарыс шайлаған кезеңде Қазақстанмен тәжірибе алмасу аса маңызды болып отыр. Сондай-ақ конференция барысында екі жақты келісімге қол қойылды. Алдағы уақытта Конрад Аденауэр атындағы қор Қазақстан Халқы Ассамблеясымен ынтымақтастықты нығайтуға мүдделі. Аденауэр қоры, бұл қор ішінде осы мына мәселен сол өз елдерінде тұрып жатқан этностардың мына арасындағы қатынастар және соларды зерттеу, олардың мына бейбіт тыныштықта өмір сүру жағдайлары, соның барлығын ол хор зерттеумен де айналысады. Сондықтан да біз осы оларға біздің ассамблея, Қазақстан халқы ассамблеясының тәжірибесі алмасу үшін және біз жұмысымызда бірге жұмыс істеу үшін осындай хор жаңағы келісімге қол қойып жатырмыз.